Областта өкпенің қатерлі ісігі былтыр жаңадан 210 адамда анықталған. Қазіргі уақытта 400-ге жуық адам дәрігерлердің есебінде тұр. 2 жылда 184 адам обырдың осы түрінен қайтыс болған. Оның тең жартысы өткен жылдың үлесінде. Онколог мамандардың айтуынша, өкпе обыры ерте кезеңде анықталған жағдайда бұл қауіпті дерттен жазылып шығуға болады. Сондықтан әсіресе темекі шегушілер, кәсіпорындарда өкпе обырын тудыратын канцерогендер мен жұмыс істейтіндер, өкпенің созылмалы аурулары барлар, 50 жастан асқан ер адамдар денсаулықтарына аса мән беріп, тексерулерден өтіп тұруы тиіс. Тәуекел тобына кіретіндер жылына 1-2 рет өкпені рентген арқылы тексеру қажет. Жөтелгендегі қақырыққа мән беріп, онда қан болған жағдайда дереу дәрігерге көріну керек. Сондай-ақ жөтел күшейіп, дәрі көмектеспеген жағдайда тыныс алу ауырлап, немесе кеудеде ауырсыну, температураның түсініксіз жоғарылауы пайда болғанда бірден тексеруден өткен жөн. Өкпенің қатерлі ісігін емдеудің басқа онкологиялық аурулардағы сияқты бірнеше жолы бар. Негізгілері хирургиялық, сәулелілік және дәрі-дәрмекпен емдеу. Өкпенің қатерлі ісігінде хирургиялық жол, атап айтқанда метастаздар болмаған кезде ісікті толығымен алып тастау ең тиімді болып саналады. Қазіргі уақытта 70 жастан асқан науқастарға да бұл оталар жасала береді. Өкпе обырының дәріге және радиакцияға аса сезімтал түрлері бар. Алайда ауруды асқындырмай, ерте көрінгендердің жазылып шығу көрсеткіші жоғары, дейді дәрігерлер.